Енді келесі тақырып бізде if else конструкциясы. If else операторы. Бұны бізде шартты оператор деп атайды, conditional оператор немесе условный оператор. Бұл шартты оператор арқылы біз шешім шығаруға мүмкіндік аламыз. Шартты операторда біз шартты құрастыру арқылы жасаймыз. Яғни шартты қалай құрастырамыз? Біз пікірді құрастыру арқылы немесе логикалық өрнекті пайдалану арқылы біз шарт жасаймыз. Ал шарттың көмегімен осы if else операторы шешім шығаратын болады. Егер біздің шартымыз ақиқат болатын болса, яғни true деген мән болатын болса, онда бірінші командалар блогы орындалады. А егер біздің шартымыз жалған болатын болса, онда бізде екінші командалар блогы орындалады. Яғни біз шешім шығарып тұрмыз. Не он жақтағы жолмен жүреміз, не сол жақтағы жолмен жүреміз. Ал шешімді қалай шығарып тұр? Шарттың көмегімен шығарып тұр. Ал шартты қалай құрастырамыз? Шартты логикалық өрнектің көмегімен немесе логикалық мәнді туғызатын пікірлердің көмегімен құрастырамыз. Біз қазір осыған дейін шартты қалай құрастыру керек екенін қарастырып келдік. Енді біз шешімді қалай қабылдаймыз? Соны қарастыратын боламыз. Шешімді біз if else конструкциясы немесе if else операторының көмегімен қабылдайтын боламыз. If else конструкциясында бізде шартты пайдаланамыз. Яғни біз шартты пайдалану арқылы шарттың көмегімен біз шешім шығаратын боламыз. Мынау блок схемасы. Яғни шартты оператордың жұмыс істеу схемасы. Ал мынау жазба түрінде, псевдокод түрінде. Яғни if деген біз кілттік сөзді пайдаланамыз. Және мына жерде шарт қойылады. Және бұл if операторының денесі деген болады. If-тің шарты болады, if-тің денесі болады. If-тің денесі деген сөз бұл командалардың блогы. Яғни бірнеше командалардан біз бір команда жасаймыз. Немесе командалар блогы деген сөз бірнеше командалардың тізімі деген сөз. Егер біздің шартымыз true деген мәнге ие болатын болса, онда бізде if-тің денесіне кіретін командалар блогы орындалады. Мына жердегі екінші командалар блогы деген бұл if-ке қатысы жоқ. Бұл if операторынан кейінгі тұрған басқа операторлар. А егер біздің if-те шартымыз false болатын болса, онда бірінші командалар блогы мүлдем орындалмайды. Яғни if бізге шешім шығаруға мүмкіндік беріп тұр. Бірінші командалар блогын орындаймыз ба, жоқ әлде орындамаймыз ба деген сұраққа шешім шығарып тұр. Ол қалай шешім шығарады? Шарттың көмегімен шешім шығарады. Егер шарт бізде ақиқат болса, онда бірінші командалар блогын орындаймыз. А егер ол жалған болса, онда бірінші командалар блогын орындамаймыз деген шешім шығарып тұр. Мысалдар қарастырып көрейік. Қараңыздар, if бұл бізде түйінді сөз. Мына жерде шарт қойдық. Мен қазір бірден шарттың мәнін қоя салдым. Ешқандай логикалық өрнек жасаған жоқпын, ешқандай пікір жазған жоқпын, просто логикалық мәнін өзім қоя салдым. Егер қазір бізде логикалық шартымыз true болатын болса, онда мына екі оператор орындалу керек. Яғни мына екі оператор бізде блокты құрып тұр. Блокты құраудың белгісі нені білдіреді? Біріншіден блоктың басталатыны мынау қос нүкте арқылы интерпретаторға хабарлайды. Қазір бұдан кейінгі программа коды блоктың ішіне кіреді деген білдіреді. Және екінші блокқа кіретін операторлар белгілі бір қашықтыққа шегеріледі. Мысалы, мына жерде 4 пробелға шегерілген. Мысалы, екінші операторда бізде 4 пробелға шегерілген. Демек Python интерпретаторы бірдей қашықтыққа шегерілген операторларды бір блоктың ішіне кіргізеді. Мына екеуі қазір бір блокқа жатады. Ал басқа операторлар бізде ондай белгілі бір қашықтыққа шегерілмеген. Яғни мына екі оператордың деңгейінде тұрған жоқ. Демек олар бұл блокқа кірмейді деп санайды. Сонда қараңыздар, мына екі оператор бізде if операторының денесіне кіреді. Ал мынау соңғы үшеуі if операторының денесіне кірмейді. Олар мүлдем бөлек жеке операторлар. Қазір программаны орындалып көрсек, бізде мына екі оператор да орындалды, плюс мына үш оператор да орындалды. Енді келесі мысалды қарастырып көрейік. Егер біздің шартымыз жалған болатын болса, демек
if'тің денесі орындалмау керек. Біздің if'тің денесіне мына екі оператор кіреді. Себебі екеуі бірдей қашықтыққа шегерілген. Өткен сабақта мен алдарыңызда кезілген оператордың алдына пробел қоймаңыздар деп айтқан болатын. Себебі пробел бізде блокқа кіретінің кірмейтінін анықтайды. Сол себепті пробелді қоюға болмайды. Егер мен қазір 4 пробелді қоятын болсам, мынау оператор қазір мына блокқа кіріп кетті. Сондықтан оператордың алдына, яғни инструкцияның алдына пробелді жай қоя салмаңдар. Ол блокқа, қай блокқа кіретінін анықтап тұрады. Қазір программаны орындап көрсек, бізде мынау екі оператор орындалған жоқ. Яғни екі print функциясы орындалған жоқ. Неге? Себебі бізде шешім шығаратын операторда, яғни if операторында бізде шарттың нәтижесі жалған болды. Демек, мынау екі оператор орындалмайды. Яғни if-тің денесі орындалмайды деген сөз. Ал мынау үшеу орындалып тұр, себебі бұлар if-ке ешқандай қатысы жоқ. If-тің денесіне кірмейді. Яғни if операторымен параллелін тұрған операторлар. Бұлар орындалады. Енді айнымалы арқылы жүзеге асырайық. Яғни айнымалын құрамыз. Оның мәніне true деген мән береміз. Демек, программаны орындауға болады. Мына жерде бізде шарт бар. Шарт бізде өрнек арқылы жүзеге асырылған. Өрнек бізде тек бір ғана айнымалдан тұрады. Демек, айнымалыға не істейміз? True деген мәнді мына жерге қояды. И нәтижесінде біздер ақиқат деген шарт нәтижесі ақиқат болады. Сәйкесінше бізде if операторы өзінің денесінде тұрған операторларды орындау туралы шешім шығарады. Енді қараңыздар, біз пікір арқылы, яғни пікірді құрастыру арқылы шешім шығарып көрейік. Шарт қойып көрейік. 70 үлкен 50 деген пікіріміз бар. Бұның нәтижесі бізде true болады, ақиқат болады. Демек, мынау екі инструкция бізде орындалады деген сөз. Келесі мысалды қарастырып көрейік. 70 кіші 50 деп көрейік. Бұл пікірдің нәтижесі, яғни бұл өрнектің нәтижесі бізде жалған. Демек, if-тің денесіне кіретін мына екі оператор орындалмайды. Сәйкесінше орындалған жоқ. Енді қараңыздар. A тен 70 деп көрейік. A үлкен немесе тен 70 дейтін болсақ, бізде бұл пікір true деген мән туғызады. Демек, мына екі оператор не істейді? Орындалады. Келесі, A бізде 50 болсын. Мынау бір өрнектің нәтижесі, мына шарттың нәтижесі бізде false береді. Демек, мынау екі оператор орындалмайды. Тек оқу жылы аяқталды деген хабарлама шықты. Енді жаңағы командалар блогы деп айтып жатырмыз, бірнеше операторлар бірігіп, бізде бір блоктар құрауы мүмкін. Python тілінде ол қай блокқа жататынын пробел арқылы анықтайды. Мысалы, мынау қызыл бояумен боялған программа кодтары, олар бір блокқа жатады. Мынау көкпен боялған программа кодтары, олар басқа блокқа жатады. Сәйкесінше, жасылмен боялған программа кодтары ол үшінші блокқа жатып тұр. Python интерпретаторы оны қалай анықтап тұр? Алдында кездескен пробелдердің саны арқылы анықтап тұр. Давайте енді тапсырмаға көшейік. Екі сан енгізіп, ол енгізген сандардың біріншісі екіншісінен кіші болса, онда сіз сандарды өсу ретімен енгіздіңіз деген хабарламаны экранға басып шығару керек. Яғни біз екі сан енгіземіз, соның біріншісі екіншісінен кіші болатын болса, онда экранға бір хабарламаны шығару шешімін қабылдау керек. А егер шарт қанағаттандырмаса, онда ешнәрсе шығармауымыз керек. Тапсырманы орындап көріңіздер. Қиын емес. Енді енгізілген санның жұп екенін анықтайтын программа құр дейді. Егер жұп болса, онда экранға сіздің енгізген саныңыз жұп сан деген хабарламаны экранға шығару керек. Яғни input деген функцияның көмегімен біз бүтін санды енгіземіз. Енді оның жұп сан екенін тексеретін шарт құрастыру керек. Және сол шарттың нәтижесіне байланысты біз сіздің енгізген саныңыз жұп сан деген хабарламаны шығаруымыз керек, не шығармауымыз керек. Сонда шешімді шығаратын if else операторын жазуымыз керек. Енді қараңыздар, біз бұған дейін if else-ті қолданып келдік. Мынау бізде толық емес түрі. Яғни тек қана if деген кілттік сөзді қолдану версиясы. Толық нұсқасы бізде if else деп аталады. Яғни оның орындалу тәртібі мынандай. Алдымен
Şişim çıxaru üçün şartı tekserede. Eğer şartın neticesi ya bolsa, onda birinci komandalar blogu orındaladı. A eğer şok bolsa, onda ikinci komandalar blogu orındaladı. Yani birinci mısalda bizde eğer şartımız ya degen şişimge kanağıtlandıratın bolsa, onda tek birinci komandalar blogun orındaladın bizde. A eğer şok bolsa, onda işin sistemiydimiz. Al endi mına jağdayda bizde İki hareketin biriyon jasauımız gerek. Ne birinci komandalar blogunu orındauımız gerek, ne ikinci komandalar blogunu orındauımız gerek. Yani if else operator bizde bir şişim şıxaru gerek. Ol şişimde şarttın kümekimen şıxara. Nemese jazbaşa türüne bulay jazı oğad. If kiltik sözü koldanat, mına jerge şartı jazamız. Odan keyin kos nükte arqılı blogta aşamız. Blogtın işine kiretin komandalar jazamız. Jäne odan keyin else degen tağı tüyünde sözü koldanamız. Және оның да өзінің командалар блогы болады. Яғни егер шарт бізде true болса, онда бірінші командалар блогы орындалады. Егер бізде шартымыз жалған болатын болса, онда else-тің ішіндегі командалар блогы орындалады. Else деген сөз әйтпесе деген мағынаны береді. Мысал қарастырып көрейік. Қараңыздар. Біздің жағдайымызда қазір мен true деген мәнді тікелей беріп қойдым. Бізде қазір бірінші командалар блогы орындалып тұр. Яғни if-тын денесі орындалады. Else-тын денесі орындалмайды. Жұмыс деп көрейік. Бізде мына екеуі шығады, және мына үшеуі шығады. Мына үшеуі бізде if-else-қа қатысы жоқ. If-тын else-тын денесіне кірмейді. Сондықтан олар қандай жағдай болмасын, олар орындалып тұрады. Енді false деп жазып көрейік. Бұл жерде қазір else-тын денесі орындалу керек. Яғни бізде else-тын денесі орындалды. Енді біз айнымалы қолдану арқылы жасап көрейік тура сол кодты. Бұл да айнымалы арқылы жасадық. Бұл айнымалының өзінде жай өрнек негізі. Ешқандай амал қолданылмаған өрнек. Енді шартты құрастырып көрейік. 30 үлкен немесе тең 20-дан дейді. Ақиқат қой. Ақиқат демек if-тің денесі орындалады деген сөз. Ал егер 10 тең 20 десек, ол жалған ғой. 10 20-ға тең емес, демек жалған. Демек else-тың денесі орындалады. Мысалы, 70 үлкен немесе тең 70-ке. True ғой. Демек if-тың денесі орындалады. Ал егер бізде A айнымалысы 50-ге тең болса, 50 үлкен немесе тең 70 десек, бізде ол жалған мәнге алып келеді. Демек else-тың денесі орындалады. Енді тапсырмаларды жасап көріңіздер. Мынау теңсіздікті жасап көріңіздер. Бұл жерде қараңыздар. Математикалық модульді пайдаланасыздар. Математикалық модульдің ішінде SQRT деген функция бар. Яғни алдымен не істеу керексіздер? Mats деген модульді импорттайсыздар. Mats-тың ішінде SQRT деген яғни түбірасын білдіреді. Қараңыздар, бір түбірасын ішінде екінші түбірасы тұр. Оның ішінде тағы да түбірасы тұр. Яғни осылай кете береді. Бұның нәтижесін естейсіздер. Басқа өрнекпен салыстырасыздар. Мысалы былай. Мынаны мен толық жазған жоқпын, я? Ең соңында бір болып тұрады ғой. Мен толық жазған жоқпын. Өздеріңіз тексеріп көресіздер. Бізде 4 дыбырасты. 1, 2, 3, 4 дыбырасты. Менде 3 дыбырасты тұр. Мына жерде арап өрнекті жазасыздар. 1 плюс, арада 5. Бәрін не керек? 2-ге бөлу керек. Осындай өрнекті құрастырасыздар. Мен әдейі жазған жоқпын. Сіздер өздеріңіз жасап көріңіздер. Келесі 17-ші тапсырма қараңыздар. Бізге x деген нақты сан беріледі. Яғни біз x-ті не істеу керекпіз? Енгізуіміз керек. Input-тың көмегімен. Одан кейін бұл x-тің мәніне қарап fx функциясын есептеу керек. Fx функциясы бізде екі түрлі формуламен есептеледі. Егер біздің x-тің мәні 3-тен жоғары болса, онда fx функциясы x квадрат плюс 5 деген формуламен есептеледі. А егер x 3-тен кіші немесе тең болса, онда біздің fx функциямыз x минус 8 деген формуламен есептеледі. Яғни біздің if конструкциямыз шешім шығару керек. Қандай формуламен fx функциясын есептеу керек деген? Бұл есептеді шығарып көріңіздер.
Енді қараңыздар, мына бір есепті қараңыздар. Біз белгілі бір ақшаның суммасын енгізу керекпіз. Яғни мысалы қараңыздар, integer input x бізде қаржымыздың, ақшамыздың көлемін анықтайды. Егер біздің ақшамыз 1000 теңгеден көбірек болатын болса, яғни бір тауар сатылатын болса, онда біз жеңілдікпен есептеп шығаратын программа құру керек. Ал егер біздің тауар сатылайын деген тауар бағамыз 1000 теңгеден төмен болса, демек ешқандай жеңілдіксіз есептеу керек. Яғни сондай программа құрасыздар. Мына жерде үш бұрыштың периметрі беріледі, ой, қабырғалардың мәндері беріледі, екі үш бұрыштың. Осы екі үш бұрыштың периметрлері және периметр тең немесе тең емес екенін анықтайтын программа құру керек. Яғни экранға тең немесе тең емес деген хабарламаны шығару керекпіз. Мына бір есепте сондай. Егер ол сатып алған тауарлардың құны бізде 500 теңгеден кем болса, не ол бірнеше тауар сатып алуы мүмкін да? Мысалы, сіздер тауардың бағасын былай енгізесіздер ғой, X1 тауар. Одан кейін X2 тауар енгізесіздер, X3 тауар енгізесіздер. И барлығын қосасыздар. Е, X2 қосу X3. Және бұлардың нәтижесі бізде 500 теңгеден кем болса, онда ақша жеткілікті деген хабарлама шығару керек. Әйтпесе ақша жеткіліксіз деген басқа хабарлама шығару керек. Яғни осы екі хабарламаның біреуін шығару керек. Енді келесі нәрсе бізде кірістірілген шарт деген бар. Built-in conditions немесе вложенные условия. Көп жағдайда бізде ол if-else-пен ғана біте салмауы мүмкін. Сондай бір күрделі шарттар болуы мүмкін. If-тің ішінде басқа if-ті салуы мүмкінбіз. Бұл if-else деген бұл жай ғана оператор. Яғни бұл да инструкция. Демек бір инструкцияның ішіне басқа инструкцияны енгізуге болады. Яғни осындай операторлар біз кірістірілген шарт деп айтуға болады. Мысал қарастырып көрейік. Мына бір мысалды қарастырып көрейік. А саны беріледі. Егер А саны 10 немесе теріс сан екенін анықтауға қажет болады. Егер А саны бізде 10 сан болса минус, то есть плюс 1 деген экранға шығару керек. Теріс сан болса минус 1 деп шығару керек. 0 болса онда 0 деп экранға шығару керек. Біз былай жазуы мүмкінбіз, мысалы, if шарт қоямыз. Шартымыз true болса, бірінші командалар блок орындалады. Else дейміз да, else-тің инструкциясы ретінде басқа if деген оператор жазуы мүмкінбіз. Және ол if-тің өзінің else-ы болуы мүмкін. Яғни мынау else өзің үстінде тұрған ең жақын if-ке тәуелді. Ал мынау else өзің үстінде тұрған ең жақын if-ке тәуелді. Яғни мына есептің шешімі мысалы былай шығаруға болады. Сан енгіземіз, егер а тең 0 болса экранға 0 деп шығарамыз. Немесе if a үлкен 0 print 1 болмаса print минус 1 деп шығарамыз. Немесе тура есепті былай да шығаруға болады. Қараңыздар, elif деген нәрсе бар. Else if деп бөлек жазып жүрмей-ақ, екеуін біріктіріп elif деп жазуға болады. Elif екінші шарт қоюға болады. Яғни бірінші шарт, екінші шарт. Егер ол екі шартты қанағаттандырмаса, онда үшінші командалар блок орындалады. Егер а тең 0 болса, онда 0-ді шығарамыз. Егер а тең 0-ден үлкен болса, онда 1-ді. Болмаса, минус 1-ді шығарамыз. Қараңыздар, 12 деп енгізсек, 1-ді шығарды. 0 деп енгізсек, 0-ді шығарды. Минус 56 десек, минус 1-ді шығарды. Яғни блок схемасын қараңыздар, бірінші шарт true болса онда бірінші командалар блок орындалады, жоқ болса онда екінші шарт орындалады, осылай кете береді. Жазылу тәртібі: бірінші шарт командалар блогы, elif екінші шарт командалар блогы, else үшінші командалар блогы. Мысалы мынандай бір есепті көрейік. Берілген апта күннің номеріне қарап оның атауын экранға шығаратын программа құрастыр. Яғни күннің номерін енгіземіз. Мысалы, бір аптада 7 күн болса, сол күннің номерін енгіземіз. Қай күнге сәйкес келеді, біз сол күннің жазба түріндегі мәтінін экранға шығару керекпіз. Апта тең 1 болса, онда дүйсенбі деп шығарамыз. Егер апта 2-ге тең болса, онда сейсенбі деп шығарамыз, осылай кете береді. Егер ешқайсына сәйкес келмесе, онда апта номерін дұрыс енгізбедіңіз деген сөз шығарамыз. Программаны орындап көрейік, қараңыздар. Мысалы, мен 5 деп енгізсем, жұма шығады. А мен мысалы 10 деп енгізсем, апта номерін дұрыс енгізбедіңіз деген else блогында тұрған оператор орындалды.
Енді қараңыздар, келесі есепті шығарып көрейік. Бұны біз как раз жаңа if elif-ті пайдаланып шығаруға болады. Яғни x-тің мәніне байланысты біз fx-ті есептеудің формуласын анықтаймыз. Егер x 0-ден кіші болса, онда fx тең 0-ге тең. А егер біздің x-іміз 0 мен 1-дің арасында болса, онда fx тең x квадрат минус x деген формуламен есептеледі. Ал x 1-ден үлкен болса, онда fx функциясы x квадрат минус синус px квадрат деген формуламен есептеледі. Я программаны жазып көріңіздер. Келесі есеп. 3 нақты сан берілген x, y, z. Осы 3 санның ішіндегі ең үлкен санды табу керек. Яғни x-ті y-пен салыстырасыздар, потом x-ті z-пен салыстырасыздар, я потом y-ті z-пен салыстырасыздар. Сол арқылы анықтайсыздар ең үлкен санды. Осылай келесі тапсырмаларын бәрін жасап шығасыздар. Оны біз лабораториялық сабақта тексеріп көретін боламыз. Сонымен біздің бүгінгі сабағымыз қорытындыға келдік, аяғына жеттік. Бүгінгі сабағымызда біз логикалық мәндер туралы, шарттарды құрастыру және шешімдерді if else операторының көмегімен жасау туралы сөз қозғадық. Жақсы, сау болыңыздар. Кездескенше.